Нұр-Султан қаласындағы Талапкер көшесінің тұрғындары түзу асфальт төселген жолға жарымай отыр. Айтуларынша, үйден аялдамаға жетудің өзі бір қиямет қайым. Қыста қалың қардан ал көктем күзде шұрық тесік жолдағы иленген саз балшықтан аяқ алып жүру мүмкін емес. Мәселенің мән-жайын елордалық әріптесім Салтанат Нысанбек анықтап көрді. Талапкер көшесі тұрғындарының өкпесі қара қазандай. Елордада жай ғана асфальт төсеп беру сияқты мәселенің шешілмей келгеніне ашулы. Сол себепті көктем мен күздің жаңбырлы күнінде аяқтарына салафан орап жүруге мәжбүрміз дейді. Міне дәл осылай Талапкер көшесінің тұрғыны Асхат Құрманалиев үйден шыққандағы әдеттегі әрекетіне кірісті. Көшенің бәрі су, балшық. Мына қатты жаңбыр жауған кездерде біз салапан киіп шығамыз, мектепке апарамыз, не светіміз жоқ былай айтқанда өжеген шығарып саламыз салапанмен. Қайтып салапанмен үйге келеміз. Тұрғындардың сөзінше олар көкейіндегі мәселені айтып 2010 жылы сол кездегі әкім Иманғали Тасмағамбетовтің атына хат жазған. Сол жылы қаржыландыру болып асфальт төселеді деген жауап келген. Алайда түйткіл шешілмек түгілі аталған көше жөндеу жоспарына енгізілмепті. В прошлом году, 2019 году, былтыр біз ай көмекке жүгіндік, олар бізді 2020 жылдың жол картасына енгіземіз деп сендірді. Биыл әкімдікке барсақ, сіздер жоспарда жоқсыздар дегенде айтады. Демек, ай көмек жүйесі жұмыс істемейді. Бізге тек асфальт төсеп беріңіздерші. Осында 22 жыл тұрамын, өзімнің балғындарым бар. Олар да осы шұрық тесік жолдағы саз балшыққа батып, үнемі үйден құрғақ күйінде шығып, су-су болып қайтады. Содан жиі ауыратын болып жүр. Тұрғындар айналасындағы барлық көшеге жөндеу жүргізілгенін, тіпті 2-3 үй бар тар көшелерге асфальт төселгенін айтады. Өздерін неге үнемі айналып кететінін түсінбейді ал, әкімдікте бұл мәселеге келесіде жауап қайтарды. 2018 жылдан бастап басқармамен тұрғын көшелерді асфальттау басталды. Кестеге сәйкес 50-ге жуық көшені жөндедік. Аталған телім 2021 жылға жоспарланған. Алайда тұрғындар шенеуніктердің бұл сөзіне сенбейтінін жеткізді. Келесі жылдасымен тойдырып келгеніне міне осымен 10 жылдың жүзі болғанын айтады. Сондықтан жергілікті билік өздеріне сәл болсын бет бұрып, түйткілге назар аударғанын сұрап отыр. Салтан Нысанбек, Данияр Омар, Ботагөз Исланқызы, Алматы арнасы, Нұр-Султан.